Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Фук kz. Мигель деген арнаға тіркеліп кетеміз. Оның арнасында уже 50 подписчик, менде де көп болып кеткен. Бірақ та арнасында ешқандай видео жоқ. Осы арна, осы арнаны 65 подписчикке дейін жеткізіп тастайық. Арнаға жазыламыз дейді. Не Free Fire қарайды, Әбеке қарайды, енді бала ТВ қарайды. Қазақша ужас вагонды көргіңіз келсе, осы арнаға тіркеліп кетіңіздер. Тик Ток, Кибро бар, қарайды. Осы арнаға тіркеліп кетіңіздер, 65 подписчик тастайық. Сосын маған да тіркеліп кетіңіздер. Кім маған тіркеледі, сол комментке жазыңыздар: «Мен тіркелдім» деңіздер, мен де сіздерге тіркелемін. Ал давайте.